Сәлеметсіздер ме балалар? Менің сабағыма қош келдіңіздер. Каналға лайк басып, тіркеліп, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. 5 сынып қазақ әдебиеті Атымтай Жомарттың 2 бөлімі. Алдыңғы сабақта өткен Атымтай Жомарттың тапсырмалары мен әңгімені толық оқып түсіндіремін. Ал енді балалар, тапсырмаларды орындайық. Қолдану тапсырмасы: әңгімені мазмұндап беріңдер. Атымтай Жомарттың еңбектенуінің 4 түрлі себебінің мәнін түсіндіріңдер. Атымтай Жомарт образы туралы пікірлеріңді 4 сөйлем тәсілі арқылы білдіріңдер. Пікір: әңгіме кейіпкері туралы өзіндік пікірлеріңді бір сөйлеммен айтыңдар немесе жазыңдар. Дәлел: пікірлеріңді бір сөйлеммен дәлелдеңдер. Мысал: пікірлеріңді өмірмен байланыстырып, мысал келтіріңдер. Қорытынды: әңгіме кейіпкері туралы қорытынды шығарыңдар. Еңбек туралы мақал-мәтелдерді жатқа айтыңдар. Баға беру тапсырмасы: әңгіме мазмұнынан қандай қорытынды шығаруға болады? Атымтай Жомарттың берген жауабына сендер тағы қандай себептер қосар едіңдер? Ал енді сұрақтарға жауап берейік. Бірінші себеп: әдемі ат, асыл киім асқан дәулет көңілге жел кіргізеді. Сол кезде кем-кетікке жәрдем беруді ұмытармын деп қорқады. Екінші себеп: бай бола тұрып, жұмыс қылу кемшілік емес екенін кейінгілер білсін дейді. Үшінші себеп: өз еңбегімен табылған дәм тәтті әрі сіңімді болады дейді. Төртінші себеп: Құдай тағаланың берген дәулетін тиісті орындарына жаратпаса, мал берген иесіне күнәлі боламын деп қорқады. 4 сөйлем тәсілі. Пікір: Атымтай Жомарт есепсіз бай болса да, еңбек етіп елге қамқор бола білді. Дәлел: өз байлығын тек өзі ғана емес, елге тарата білді. Мысал: ол кезде адамша киініп, еңбек етіп, тапқандарын мал берген иесіне күнәлі болмайын деп кедей-кепшікке байлығын бөлісті. Қорытынды: Атымтай Жомарт өзі есепсіз бай бола тұрса да, еңбектің қадірін біліп, елге қамқор болып, ұрпаққа бай болсаң да еңбек ету керектігін өсиет етті. Еңбек туралы мақал-мәтелдер. Еңбегі аздың өнбегі аз. Еңбегі жанған тоқтықсы егіз туады. Еңбегі көптің өнбегі көп. Еңбегімен ерге сыйлы, өнбегімен жерге сыйлы. Еңбегіне қарай құрмет, жасына қарай ізет. Еңбегіне қарай өнбегі. Еңбегіне қарай табысы, ерлігіне қарай дабысы. Еңбегінен ел таныр. Ал енді балалар, келесі баға беру тапсырмасын орындайық. Әңгіме мазмұнынан қандай қорытынды шығаруға болады? Атымтай Жомарттың берген жауабына сендер тағы қандай себептер қосар едіңдер? Осы сұрақтарға жауап берейік. Бірінші: қаншалықты бай болсаң да, еңбек етіп нан табуды ұмытпау қажет. Бай болып көкірегің болса да, кедейлердің халін, мүшкілін, жағдайын түсіне білу қажет. Өз бейнетімен келген табыстың қадірін түсініп, бей-берекет шашпай, өз орнымен жұмсап, кедей жандарға садақа беруді ұмытпау қажет. Екінші: өз еңбегімен жинаған табысымды келесі ұрпақтарым ақылмен жаратсын деген себепті қосар едім. Балалар, осымен сабақ аяқталды. Сау болыңыздар. Келесі сабақта кездескенше лайк басып тіркелуді ұмытпаңыздар.